Огородын жинап келе салайын ба? Қойшы, или жинамай ақ қояйыншы, толып жатыр. Айтпақшы, видеоны қосып жіберейін. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Аликош kz. Иә, достар, мен өзімнің Ютуб каналдан екінші аккаунтымды аштым, достар. Так, жительдер мына жақта топырлап жүр. Ё-моё, достар, енді ана жақта дейтін ботаник тұр, бомж тұр. Не видео түсіретінімді білмей жүрмін. Так, или, достар, менде бір идея бар да ше. Ютубқа былай істесем қалай болады? Шетелдерге ауыр сөз айтамын да, достар. Қалай болады ауыр сөз айтсам? Айтпақшы, енді, достар, мен Ютуб қосқа кішігірім өзгерістер жасадым, үлкейттім, бөлме қостым. Енді сол идеяны түсіріп көрейік, достар. Кеттік. Ал, так, мына жақта бомж тұр ғой, қызық болатын сияқты. О, бомж, қалай жағдай? Ей, Аликош, неғып? Жақсы, че там, өзің қалайсың? Е, жақсы, жақсы. Е, бомж екенсің сен таза, иә, бомж, бомж, бомж. Ей, Аликош, сен айырам мен қазір. Е, мен қалай айырасың? Ал, че там, бомж, кетші ана жаққа бар. О, мұрын, қалайсыңдар, ей, мұрындар? Ей, қалайсың ол мұрынды? Ей, сен аузыңды айырамыз қазір. Ой, сорлылар, мұрынсыңдар ғой, дәу мұрын. Андай неге ұқсайды ше, айтпай ақ қояйын енді. Қастарың қосылып кетіпті ғой, ё-моё, розовый киіп алыпсың ғой, черт. Так, достар, ауыр, ауыр, ауыр. О, гопник, қалай жағдай? Мына қасың немене өле? Е, жақсы, өзің қалайсың? Не болды, қасымда нем бар менің? Әшейін енді. Әй, жарайды, баршы мына жаққа, черт. О, розовый мұрын. Ей, сен мэрге айтамын мен, ей. Дауысың грозный қылмай ақ қойшы, болды. О, сен мұрын дейін десем, мұрның мыналар сияқты емес екен. Сен бірақ ботаниксің ғой да? Ей, өзің ботаник, ей. Сен ше, қазір ше, мэрге айтамын мен сен. О, че там, е, түрлерің ашулы ғой, неғып тұрсыңдар? Ей, Аликош, біз сені ше, қазір мэрге айтып қойдық, қазір сені айырады мэр. Тупойлар, мен оны жай идея үшін істедім ғой. Ха ха ха, қазір сені мэр айырады, ха ха ха. Е, күлмей. Е, мә, ей, достар, қорықпаңыздар, бұл әшейін талып қалды. Ей, сен не істеп қойдың, қуақсың ба? Менің інім ғой анау. Сендер бекер айттыңдар, бекер, бекер, бекер. Мен да болса. Аликош, бізге тиіспей ақ қойшы, үшеумізге тиіспей ақ қойшы, Аликош, братан, сенен қорқамыз, болды, братан, тиіспеші бізге. Осындай болу керек қой маған. Е, неғып тұрсың сен? Кетші ана жаққа бар. Достар, уайымдамаңыздар, бұлар әшейін талып қалды, ертең оянады ғой өздері. Мэрге айтып беріпті мен, жынды. Ей, Аликош, ана жақта сені мэр күтіп отыр, бар, кір тез. О, уже айтып қойды. Ассалаумағалейкум, мэр, қалайсыз? Уағалейкум ассалам. Сен де шетелдерге ауыр сөз айтып тұрсың, а? Айтып жүрсің, а? Ей, сені ауылдан қуамын мен. Ема, мэр, ол әшейін видео ғой. Міне, мына камера тұр менде, әшейін видео ғой, міне, камера менде. Жоқ, мен сені ауылдан қуамын. Мен де мұрным сондай, мен де солай айтасың ба енді? Қумай ақ қойшы, мэр, айтпаймын енді олай. Ә, кешірші. Болды, боссың. Қумайтын шығарсың да. Қуамын мен сені. Ё-моё, достар, достар, короче, дейтін, мені бүгін ауылдан қуамын дейді. Ё-моё, негізі ол өтірік сияқты менің ойымша да. Так, достар, енді видео ұнаса, осы менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Әзірше енді 10 сондай ақ подписчигім бар шығар. Ана Секанттан, Нуриктің де каналдарына тіркеліп кетіңіздер. Сосын мен бірінші каналыма тіркеліп кетіңіздер, достар. Айтпақшы, сіздерге YouTube House көрсетіп жіберейін. YouTube House-та осындай үшінші этаж пайда болды, төртінші, походу. Мынау бізде Мадиктің бөлмесі, көріп тұрғандарыңыздай. Мынау Аяндікі. Мынау, походу, біреудің бөлмесі болады. Мынау бізде үшінші этаж, достар. Мына жақта енді біреу өзіне бөлме салып алады. Мынаны мен Нурикқа арнап қойғам, арнап салып қойғам Нурикқа. Нурик танитын шығарсыңдар, 800 подписчигі бар. Ол бірақ біздің командамыздан шығып кетті, жалко. Мынау менің бөлмем. Енді бұл, меніңше, короче, YouTube House-қа көптеген өзгерістер не істеді. Короче, туалет салынды. И то, достар, мынаны қараңыздар. Короче, мына жақта осындай тағы да бір бөлме пайда болды, достар. Енді осы жақты до конца бітіріп тастау керек бізге. Видео ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Айтпақшыдай, достар, мен де дейтін 400 подписчикке жеттім, құттықтап қойсаңыздар болады. Рахмет сіздерге, достар. Енді алдағы уақытта 500 подписчикке жеткізіп тастаңыздар осы каналды. Енді хотя бы бір 50-ге жеткізейікші, достар. Ал енді, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Енді ертеңге дейін ауылға қумасын, ауылдан қуып жібермесін деп тілеңіздер. Енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар, достар.